Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Аймақтың экономикалық және инвестициялық әлеуетін бағалау». Сабағымыздың мақсаты Қазақстан аймақтарының экономикалық дамуын теңестіру жөнінде идеяларды ұсыну. Қазақстан аймақтарына экономикалық сипаттама кестесіне назарымызды аударсақ, жалпы біздің еліміз кең аумақты алып жатыр. Осыдан республика өңірлері бойынша өндірістік күштерді ұтымды орналастыру және олардың арасындағы ұйымдық жаңағы экономикалық байланыстарды жетілдіру жөніндегі ұлттық экономиканы аумақтық ұйымдастыру проблемалары туындап отыр. Бұл аймақтың ұйымдастырылуына табиғи жағдайлардың әртүрлілігі, табиғи ресурстардың болуы мен орналасуы, елдің геосаяси жағдайы осының барлығы да әсер етеді. Ал геосаяси жағдайы аймақтық қалыптастыруда, еліміздің жаңағы экономикалық аудандастыруында өте көп үлес қосқан географ ғалым Баранский. Осы кісі бізде 5 экономикалық аймақты бөліп кеткен еді. Экономикалық реформалар республиканың әр аймағына экономикалық белсенділіктің қалыптасуымен байланысты болды. Қазақстанның барлық аймақтарының табиғи және де түрлі ерекшеліктері бар. Әр өңірдің шаруашылық бейнесін айқындайтын өзіндік экономикалық және әлеуметтік жағдайлар қалыптасқан. Жалпы осы тұжырымдамадан бізде мынадай экономикалық аймақ сөзінің анықтамасы шығады. Яғни экономикалық аймақ дегеніміз республиканың бірыңғай шаруашылығының бір-бірімен әртүрлі ерекшеліктермен, өндірістік тауарлардың тұрақты алмасуымен және басқа да экономикалық қатынастармен өзара аумақтың байланысының ішкі бөліктері болып есептелінеді. Мемлекеттік басқаруды жүзеге асыру үшін республикалық және жергілікті мүдделерді оңтайлы үйлестіру негізінде Қазақстан республикасының аумағын негізгі екі сипатқа бөлуге болады екен: аймақтар және мекендерге. Аймақ дегеніміз ол республика мүддесінде құрылатын және басқарылатын бірнеше елді мекендерді қамтитын бір бөлік. Ал елді мекен дегеніміз ол азаматтардың шаруашылық және өзге де қоғамдық қызмет нәтижесінде қалыптасқан, ең аз дегенде, яғни 50 адам тұратын, заңда белгіленген тәртіппен есепке алынған және олар тіркелген болу керек, және де оларды атқарушы органдар басқаратын республика аумағының жинақы қоныстанған бөлігі екен. Біздің елімізде табиғи ресурстар аумағы бойынша біркелкі бөлінбеген. Осыдан тұтынушыға отын ресурстарын тасымалдау ақымы, яғни түрлі шаруашылық көздері, солардың барлығы бізде экономикалық ауданның орналасуына байланысты артып отырады екен. Ал аймақтың экономикалық міндеттеріне мыналар жатады. Яғни, мысал келтірсек, аймақтардың теңгерімдікті және үндемелі дамуын қамтамасыз ету, проблемалық шағын қалаларға немесе алыстаған ауыл аудандарға мемлекеттік қолдау жасау, осының барлығы да экономика сапасының жоғарылауына, тауар айналымына, нарықтың дамуына барлығына да әсер етеді. Және елдің қауіпсіздігін қамтамасыздандыру үшін шекаралық аудандардың экономикалық потенциалын күшейту бойынша мемлекеттің саясатты қалыптастыру және оны жүзеге асыру жұмыстары, осының барлығы да біздің экономикамызға әсер етеді екен. Ал Қазақстанның инвестициялық әлеуетінің көрсеткіштеріне байланысты, бізде табиғи түрде 5 аймаққа бөлінген екен. 5 аймақтың ең бірінші аймағы орталық шығыс аймақ. Оған кіретін облыстар бізде Қарағанды, Шығыс Қазақстан және Павлодар. Бұл аудандардың, облыстардың
ерекшелігі өзінің инвестициясының, инвесторлардың қызығушылығын оятатын экономика саласын дамуына үлес қосатын жаңағы инвестиция көздері ол бізде мысал ретінде. Әрине, Қарағанды көмір алабын айтуға болады. Шығыс Қазақстанның түрлі түсті металлургия қорына бай болуына байланысты. Павлодарда бізде екі басыз көмір алабын айтуға болады. Жалпы, жаңағы Қарағандыдағы біздің шақталық жабық әдіспен өндірілетін 100% кокстелетін көмір республикамыздың өте жоғары деңгейдегі өнеркәсіп саласы деп айтуға болады. Ал металлургия бойынша бізде түсті металдардың кең қорын мол болуына байланысты. Бізде жаңағы мыс комбинаттары дамыған. Теміртауда мысалы толық циклді қара металлургия комбинаты да орналасқан. Химия өнеркәсібі де синтетикалық каучук, ол да бізде Теміртаудан. Күкірт қышқылы және де техникалық бұйымдар шығаратын зауыттар бізде осы орталық аймақтарда және де шығыс пен шығыс Қазақстан облысы мен Павлодар облыстарында орналасқан екен. Әрине, мал шаруашылығына да бізде бұл жерде ескерілу керек. Яғни, орталық Қазақстанның басты мал шаруашылық саласы ол бізде қой шаруашылығы және де техникалық дақылдар бізде картоп, күнбағыс өсіріледі. Шығыс Қазақстанда бізде марал шаруашылығымен айналысады. Бұл жерде жаңағы Риддер су электростанция каскадтары да орналасқан. Және тағы да көптеген инвесторлардың инвестициялық әлеуеттің көрсеткішін арттыратын өнеркәсіп салалары мен шаруашылық түрлері бар. Келесі аймақ бізде оңтүстік шығыс аймақ, бұл жерде бізде Алматы және Алматы облысы. Ол республиканың жалпы инвестициялық әлеуетінің 25% үлесін алып отыр. Алматы және Алматы облысы жақтарында, Алматы облыстарында тамақ және жеңіл өнеркәсібі өте қарқынды дамуда. Бұл жердегі ең басты сала, яғни өсімдік шаруашылығы және де ұсақ мал шаруашылығы және де бау-бақша өнімдерін өндіру шаруашылықтары бар. Ал солтүстік аймақ оған бізге Нұрсұлтан қаласы, Ақмола облысы, Қостанай және солтүстік Қазақстан облыстары кіреді. Қазақстанның инвестициялық әлеуетінің 18% құрап отыр. Бұл жердегі облыстардағы ерекшелік бізде егіншілікті астықты аудандар, яғни бұл республикамыздың солтүстік аймағындағы егістіктің 70-80%-ына жаздық бидай егіледі. Техникалық дақылдарды өсіріледі. Бұл жақтар етті және етті, сүтті, сүтті мал бағытындағы мал шаруашылықтарымен айналысады. Ірі-ірі ет комбинаттары бар. Және де әрине бұл жақтарда ауыр машина жасау зауыттары, трактор зауыттары, яғни алюминий зауыттар, мұнай өндеу зауыттары, ауыл шаруашылық машиналарын жасайтын зауыттар да орналасқан. Қостанай облысында бізде темір және боксит кен орындары бар. Павлодар жақта бізде Павлодар Ақмола облыстары жағында бізде өндірістік аумақтық кешеннің дамуына әсер ететін үлкен темір жол бар. Бұл жерде оңтүстік Сібір темір жолы. Және де көптеген экономиканың дамуына әсер етіп жатқан үлкен-үлкен ірі компаниялармен
зауыттар осы облыстарда орналасқан. Келесі аймақ бізде батыс аймақ, Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау және батыс Қазақстан облыстары. Бұлар бізде республикалық әлеуеттің 16% құрап отыр. Бұл көрсеткіш, яғни батыс аймақтарына тиесілі, себебі батыс аймақтарында бізде мұнай, газ, хром, никель, ферроқорытпа, минералы, тыңайтқыштар, мұнай өнеркәсібіне қажетті құрал-жабдықтарды шығаратын түрлі зауыттар мен кен орындары бар. Бұл жақтағы мұнай кәсіпшіліктері жаңағы Доссор, Макат, ал мұнай ірі кен орындары жаңағы Теңіз, яғни Теңіз Шевройл, және де газ өңдеу зауыттар Жаңаөзен, Теңізде орналасқан. Газдың кен орындары бізде Маңғыстауда орналасқан. Ал Ақтөбе облысы, яғни Мұғалжар етегінде бізде хром және никель кен орындары бар. Тағы да Ақтөбе облысында бізде рентген аппаратураларын шығаратын зауыт. Оралда бізде механикалық арматура, мия зауыты, тон фабрикасы бар. Және де батыс аймақтарда бізде полиэтилен, пластмасса зауыттары, хром қосылыстары зауыттары өте көп деген экономикалық дамуға әсер етіп отырған, осындай 16%-ді құрап отырған өте көп үлкен зауыттар мен фабрикалар бар. Осы тақырып бойынша алынған білімнің негізінде Қазақстанның кез келген экономикалық ауданын сипаттау бізде бірінші тапсырма. Кестеге назарымызды аударып, тапсырманы орындайық. Бұл жердегі даму перспективаларын көрсету және мысалдарды келтіру керек. Яғни 5 аймақтың 5 мысалын келтіре отырып, сіздер 5 ұпайға ие бола аласыздар. Және де екінші тапсырма бізде Қазақстанның бір аймағына сипаттама берілген, және де сол аймақтың анықтамаларын келтіру жұмыстарын жүргізесіздер. Бұл жердегі дескриптор, яғни 3 ұпаймен белгіленеді. Әрбір анықтамаға 1-1 ұпайдан белгіленіп отырады. Және де соңғы шығармашылық тапсырма өз елді мекендерінің экономикалық мүмкіндіктерін ескере отырып, тиімді бизнес жоба ұсыну керек. Бұл бизнес жоба да бізде 3 ұпаймен бағаланады. Яғни 3 шарт орындай отырып, сіз 3 ұпайға ие бола аласыздар. Бизнес жобаның шарттарына назарымызды аударып, өзіміздің бизнес жобамызды, яғни қазіргі таңда өте өзекті стартап жобалары, өздеріңіздің проектілеріңізді ұсыну жұмыстарын қазірден бастап жүргізе аласыздар. Сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты орындалды деп есептейміз. Сау болыңыздар!